Болат Әбілов 9 жыл үзілістен кейін үлкен саясатқа қайта оралды. Бүгін бір топ жақтасымен бірге партия құратынын мәлімдеді. Ол Қазақстанның саяси құрылымын түбірімен ауыстырып, жаңа жүйе құруды ұсынып отыр. Қазақстанда 30 жылда ешқандай демократия, бостандық, әділеттік, еркін сөз болған жоқ. Сол себептен қаңтарда халық алаңға шықты. Қазір де қаңтардан кейін 4 ай өтті, бірақ ешқандай саяси, экономикалық, әлеуметтік өзгерістер жоқ. Саясаткер сол себепті жаңа партия құруға кіріскен. Ол биліктің 33 бапты бір сауалмен өзгертуге референдум жариялауын қате шешім деп есептейді. Әбілов пен жақтастарының ұсынысы парламенттік жүйедегі жаңа конституция қабылдау. Назарбаев пен Тоқаевтың кінәсін беттерін басып айтып отырып, оларды саяси құқықтық жауапкершілікке тарту. Екеуі де жазалануы керек. Халықтың қырғыны үшін, елдің осындай жағдайға жеткен үшін, кедейленген үшін, қайыршыланған үшін, адамдардың сенімінің жоғалғандығы үшін. 230 адам қаза тапты дедік, оның ішінде 6 адам тергеу изоляторларында қаза тапты, азаптан. Ешқандай тергеуші, ешқандай полиция қызметкері, ешқандай министр жауапкершілік көтерген жоқ. Ал егер бұл қылмыстарда жауапкершілік көтермейтін болса, бұл қылмыс ары қарай да жалғаса береді. Мы предлагаем выйти из ОДКБ, пересмотреть военное сотрудничество. Ойын бағдарламасында ел үшін тиімсіз одақтардан шығу туралы бөлім бар. Сот билігін қалпына келтіру, барлық деңгейдегі әкімдерді сайлау, сайлау комиссиясын тәуелсіз ету, Назарбаев есімімен байланысты нысандардың атын ауыстыру. Мұның бәрі жаңа партияның алдағы жоспары. Егер тіркелсек, ашаршылық, желтоқсан мен Жаңаөзен оқиғалары, саяси астары бар істерді де қайта зерттейміз дейді. Болат Әбілов оппозицияда жүрген 12 жылда билікке, парламентке жете алмады. Өзі ішінде жүрген партиялар ыдырап кетсе де, әділдік үшін күрестік дейді. Ал бүгінгі бастамасы қандай нәтижеге жететіні белгісіз. Жақтастармен бірге сайлаушыларды алдамаймыз, ұстанымға берікпіз десті. Алдағы референдум Қазақстанның болашағын айқындайды. Президент Тоқаев 5 маусымға референдум жариялап, саяси жүйеге өзгеріс енетінін айтқан. Соның ішінде егер референдум қабылданса, партия тіркеушегі 20 мыңнан 5 мыңға азаяды. Кейінгі күндері бірнеше саяси күш жаңа партия құратынын мәлімдеген. Әзірге ешбірі ресми тіркеуден өтпеді. Манас Қайыртайұлы, Санат Нұрбеков, Азат Ньюс.